Басқа мемлекеттерге қарағанда біздің елдің дағдарысқа төтеп берудегі пәрмені әлде қайда мықты болды. Ел еңбек етіп жүр, экономика тұрақты, зауыт фабрикалар жұмысын тоқтатқан емес. Қазір әлем экономикасы әлсіреді. Жұмысшылар қысқартылып, оның арты жаппай ереуілге жалғасып жатыр. Бұл бағытта қазақтың ұстанған саясаты дұрыс екеніне көрші елдер көз жеткізді. Үкімет кәсіпсіз қиналғандарға жұмыс беріп, жалақысын уақытылы төлеп отыр. Қаратау қаласы Айымбектер отбасы, отағасы Ғалымжан жұмысқа кетуге қамданып жатыр. Ұзақ уақыт жұмыс таппай сабылған ол, қазір қаладағы серіктестіктердің бірінде жұмыс істеп жүр. Бұл орынды оған жұмыспен қамту орталығындағылар тауып берді. Жұмыс жасап жатырмыз. Мемлекеттік бағдарлық 2020 бағдарламасында елбасының жолдауымен жұмыс тауып беріп жатыр, істеп жатырмыз. Күнкөріс жақсы. Соның семьямызды асырап отыр, табысымыз бар. Қазір Ғалымжан темірден түйін түйетіндей жағдайға жетті. Тапсырыстар көп, жалақы да жақсы. Ендігі ойы біліктілігін арттырып, жоғары деңгейлі маман болу. Ол үшін Таразға барып тағы оқып келмек. Ғалымжан секілді оңға жуық қаратаулық былтыр қайта даярлықтан өтті. Көп аудандағы жеке серіктестіктерге жұмысқа жіберілді. Қазір олардың барлығы сол жерде нәпақасын тауып жүр. Бұл жұмыс биыл да жалғасын таппақ. Қайта даярлаудан 10 адам оқуға жіберіп жатырмыз. Тараз қаласындағы бірінші кәсіптік лицейге. Ол кісілер оқу бітіріп келгеннен кейін міндетті түрде біз жұмысқа тұрғызамыз. Бізде балабақша соғылып жатыр қазір. Сол мекемемен келісімшартқа тұрып қойғанбыз. Айтпақшы, елбасының шағын қалалар дамыту жөніндегі тапсырмасына сай Қаратаудың қайта түлеу кезеңі басталады жуырда. Бұл дегеніміз жаңа жұмыс орындары ашылып, тұрғындар еңбекпен қамтылады деген сөз. Жұмыспен қамту орталығындағылар бұл іске дайындықты қазірден бастап кетті. Жұмыссыздар тізімін тиянақтап, мамандық игергендерді түртіп қойған. Ал оқу оқиым дегендер Таразға бірнеше айлық курсқа жіберілетін болады. Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан.